Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгінгі сыр беріне хабарын қонағы өздеріңіз жақсы білетін үш дүркін Қазақстан барысының жеңімпазы, әлем чемпионы, қазақ күресінің тарланы Бейбіт Ыстыбаев. Бейбіт бауырым, хабарымға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, құрметті аға. Қош көрдік өзіңізді. Жақсы. Бейбіт, ең бастысы мына көрермендердің атынан өзіңді мына Жамбыл облыстық жекпе-жек кәсіпқой клубының директоры болу қызметімен құттықтаймын. Бұл қызметке де жақында келдіңіз ғой? Осы екі айдай болды спортты қойып. Содан кейін ана қазақта айтады, туған жеріңе туыңдық дейді. Сол өз Жамбыл облысынан, осы Тараз қаласынан қызмет бастайын. Осы жерде өтері бұл Тараз қазақтың тарихына тасқа қажалып жазылған жерде білем өзім. Осы жерден өзім бірінші жұмысымды, енді спорттық жетістікке жеттік осы Жамбылдан шығып. Енді бұл жұмыс маған басынан бастап өзімді дәлелдеп, осы жұмыста да өз-өзімді көрсетсем ба деп осы туған жерінен бастап жатырмын осы жұмысты. Жақсы, бәрекелді. Құтты болсын. Енді жекпе-жек кәсіпқой клубы дегенде бұл спорттың қай түрінен шұғылданамыз енді? Бұл жекпе-жек кәсіпқой клуб деген дзюдо күресінен, самбо күресінен қазақша күрес бар. Енді осы мен келгеннен бері тағы төрт спортты қостым. Ол біздің жаңағы каратэ, тайквондо, кикбокс, ина байвой самбо деген төрт. Бәрі осы бір жерге шоғырланды. Жеті спорт түрі бар. Осы да шұғылданатын қанша адам бар бізде қазір Жамбыл облысы бойынша? Енді алдыңғы үш спортта, жаңағы дзюдо, самбо, қазақша өзінен 541 бізде спортшы тіркелген. Енді мынау тағы төрт спорт қостық. Енді 2500 жуыққа спортшы тіркеледі деген ойдамын. Жалпы мұның алдында қандай мақсат қойып отырсыз? Енді сіз жаңа қызметке келіп жатыр, кеше ғана өзіңіз сол күрес кілемінен шықтыңыз, иә? Балдардың қалай дайындалатыны, бапкерлердің деңгейі қандай екенін бәрін өзіңіз бес саусағыңыздай білесіз. Алда қойып отырған ең үлкен мақсатыңыз қалай мұны? Біріншіден бұқаралығын арттыру керек шығар бұл спорттың, жаппай. Енді бұл бізде қазір жалпы бүкіл спорт Жамбыл облысында ақсап тұр. Оны дәл осы түрлер ме? Бүкіл спорт ақсап тұр. Оны енді мен спорт как спорт спортсмен ретінде, бас ретінде мен спортсмен ретінде мен қазір келдім. Сол кезде ойым, көзім жеткені осы біздің спорт, бүкіл спорт ақсандап тұр. Енді қазір сол бізге де спорт облыс спорт департаментінде жаңа басшы келді, Нұрбол Жүнісбек деген. Сол кісімен қоса отырып, бірлесе отырып қазір бізді ең басы жастарды тәрбиелеу керек. Бізде енді ересектер қазіргі осы уақытқа бізде енді бүкіл спортшылар жақсы, бірақ астындағы жаңағы біздің жасөспірімдер, жастар жоқ. Жаңа аналардың орнына келетін жас ұрпақ. Жас ұрпақ жоқ деп айтсек те болады. Өйткені ол дұрыс жұмыс, айттым ғой, дұрыс жұмыс істемегеннен ба, или жастардың қазір спортқа құлшыны жоқ па, соны қазір біз жұмыс істеп жатырмыз. Сол жаңағы ауылдық жерлерге осымен қазір бірінші жарыс Мойынқұм ауылына барып қайттым. Сол жерде бізде жас барыс деген жарыс болады жыл сайын. Сол жерде балаларды іріктеп, ол жерде орын алмаған балаларды да мен жаңағы тренерлермен барып, сол кісілермен сөйлесіп, бізге өзіміздің жаңағы қалай айтса болады, кәсіпкерлердің қаражатына жаңағы бір демеушілердің арқасында бір 8-10 спортшы алып келдік. Жаңа пәтерін жалдап, тамағын, жататын орын. Ол орын алмаған балалар. Енді орын алған балалар бізде құдайға шүкір үкіметтен бүкіл жағдай істелген спортшыға. Қазіргі осы таңдағы біздің спортшылардың арманы жоқ деп айтсам да болады. Өйткені біздің үкімет тарапынан елбасымызға мыңдап рахмет. Спортшыларға жаңа киінетін киімі бар, тұрып жүретіні бар, айлығы бар, одан кейін жаңа баратыны бар, шетелге барса да, қайда барса да бізде бәріне қаражат қаралған. Енді соны ары қарай жұмыс істеу керек, жастармен, көбінесе жастарды тәрбиелеу керек менің мақсатым. Дұрыс. Соның ішінде енді қазақ күресі ғой, сен даңққа шығарғанда, жұртқа үлкен мақтаныш, өнеге болғанда жастарға деген кезде кім күреседі сенен кейін Жамбыл облысында осы жөнінде? Бұл өзі Қазақстан барысына қатысудың өзі көп критерийлер бар ғой, өлшемдері бар өзі. Енді қазір бізді осы Қазақстан барысына күресетін Айбол деген бар, Дәулет Жақып деген бар, одан Айдос Теңгебаев, Жамбыл деген ініміз бар. Қазір енді осы бір аптан төңірегі болды. Мынау көрші облыс Шымкенттен бір жас бала алып келдім, өзім тәрбиелесем ба деп. 19 жасар, салмағы 150 грамм, бойы
2:5. Құдай қаласа, енді соның жаңағы әкешілері, ата-аналары маған келіп тапсырды. Енді соны қолға алып, болашақта сол тек қана Қазақстан барысы емес, олимпиадаға апарсам ба деген жоспар, жұмыс бар. 2 жылға жаңағы нелерін тренерлерге, жақсы тренерге бердім, жақсы тренер жұмыс істейді. Енді жұмыстан тыс кезде өзім де баламен жұмыс істеймін. Енді сол балондар бізде. Бапкерлікті де атқарғың келе ме соны қосымша енді? Енді мен директор болам, одан кейін жаңағы жұмыстан кейін тренерлікпен де айналысу керек. Өйткені мен енді өз тәжірибемді, балалар қандай дайындықта екенін көрім керек. Өйткені біздің жаңағы басшылар менен талап етеді. Өйткені осы күресті маған кішкене деңгейін көтеріп, енді біз Құдайға шүкір жаман орында тұрған жоқпыз, жаман болып сен жалпы одан ары қарай өшеден тоқтап қалмауымыз керек, осыған тойып қалмауымыз керек, соған жұмыс істеу керек. Қазақстан барысында енді 3 дүркін чемпион, мақсатың да осы еді ғой, мақсаты басында 3 дүркін боламын деген. Енді жолын аштың ба, басқа жігіттерінде жолын ашып бердің ғой қазір. Олар қалай қарайды? Бейбіт бауырымыздың біздің жолымызды ашты деп. Әйтпесе қиналды ғой біраз енді өзінің асамады. Қиып асамады, не қылды? Мен өзім мақсатымда алға қойған жоспарда ағаларымды маған қойған талап сол болған. Енді әрине тағы 2-3 жыл күресіп тағы жеңіске жетуге болады, бірақ енді мен өзім бар ағалармен келісе отырып спортты қойып жастарға берейін, енді басқа жақтан жұмыс істеп көрейін. Енді бұл жолда енді өзімнің қолымнан келгенше терім төктім. Енді екінші жол бар, осы мынау жастарды шығару, тәрбиелеу, өзімнің жаңағы айтады ғой, бізде қазақта айтады, болатын баланы көрсең бетін қақпа белін бу дейді ма, сол сияқты бұндай жастарды іздеп жастарды тәрбиелесем ба деген мақсатым бар, жоспарым бар, алға қойған осындай жолда келе жатырмын. Бейбіт, өзің де бапкерің болды иә, бапкер өзіңмен бірге жүр ғой. Елдос Талабаев. Елдос өзіңізбен бірге істейді қазір жұмысты да. Енді менде қазір тренер болып істейді, ол кісінің басшымыз қазір. Енді ол кісі менің 15 жылдан астам баптады, жанымда жүрді. Рахмет. Шын доссыз ба сол кісіңізбен, мысалы бапкеріңізбен? Ағалы інілі болып жүресіз ба? Енді ағалы інілі болып жүреміз. Ол кісі енді өмір болғаннан кейін бәрі болады. Арамызға от салған да уақытта болды. Ондай да болды ма? Ондай да болды. Кішкене сөйлеспей кеткен уақытымызда болды. Ол кісі маған ренжіп, мен ол кісіге ренжіп. Енді бұл айтады ғой, қазақтың қамын ойлайтын қамын ойлайтын бір ер адам туса, оның қабатын екі ит қоса туады дейді ма? Солай айтпақшы, енді екеуміздің арамызға от салғандар да болды, түсінбейдік. Бір бірімізден сұрай алмаймыз, ұрыса алмаймыз, білеміз келіп қалса ұрысып қаламыз ба, бір ауыр сөз айтып қоямыз ба деп. Ол кісі маған сөйлей алмай, мен ол кісіден сұрай алмай, екеуміз шетінен, енді мен 5 жыл астанада тұрдым, сонымен кішкене алыстаған уақытымыз болды. Қазір аллаға шүкір қарым қатынымыз жақсы, бірге жұмыс істеп жатырмыз. Енді мен ойнап айтып қоямын жаңағы сол жердегі әзілдеп па? Әзілдеп. Бұл кісі енді бұл жерде неофициальный директор деп, өйткені олар бәрекелді, әкем сияқты өсті жанымда. Енді бейбіт, тағы бір сұрайтын нәрсем, жақында ғана әлем чемпионаты болды бізде, осы қазақ күресінен. Сонда сіз төрешілердің алқасының төрағасы болдыңыз ба, қандай қызмет атқардыңыз сол жерде? Тәртіп кеңесінің директоры болдым. Ол жаңағы менің мойнымда сол турнирдің, иә, сол жалпы федерацияда біздің жаңағы ол федерация, халықаралық федерация деген жаңа федерация ашылды. Оның президенті болып біздің Қанат Алдабергенович Бозымбаев ағамыз сайладық. Сол кісі қазір президент федерации. И ол жерде жаңағы вице президент Жақсылық Үшкемпіров, Дәулет Тұрлыханов сияқты, одан кейін біздің министр Арыстанбек Мұхамедиұлы, сондай алпауыт ағаларымыз осы федерацияның жан жағында құрылды. Енді бізге осы федерацияның бері жұмыс істеп, біздің қазақ күресі қазір енді осындай деңгейге жетті, бірақ енді тұрып қалды қазір. Жасатын ештеңкесі жоқ. Осы Қазақстан барысы, әлем барысының несімен тұрып қалды. Ары қарай жұмыс істеу үшін ертеңгі жаңағы енді әрбір қазақтың арманы ол біздің қазақ күресі олимпиадаға кіргізу, жаңағы азияда ойындарына кіргізу. Енді біздің Қанат ағамыз сол бағытта жұмыс істеп жатыр. Содан кейін біз енді осы қазақ күресінің майталманы болғаннан кейін, сол қазақ күресінің ішінен шыққаннан кейін Қанат аға маған сеніп, бейбіт, қазір бізде ең бірінші ақсаңдап тұрған бұл жаңағы төрешілер жағдайы. Төрешілер жаңағы тартып қысып андай мындай. Біздің енді 100-100 плюсте өзбек палуандары бірінші орын алды сол әлем чемпионатында, и абсолютте грузин палуандары. Өзбек палуандар келіп жаңағы артынан жиын болды, жаңағы жиналыс болған кезде
жылап тұрып айтып отыр, Қанат Алдабергеновке рахмет айтып отыр. Өйткені олар біздің қазақ күресімен 10 жылдан астам күрескен осы Қазақстан кеп, бірақ бір алтын медаль алмаған. Оларды жаңағыдай қысып жерген, басқа болған, енді әділдік болмаған сөздеріне қараған кезде тұр. Бізде өте адам деген ұтылып қалса, біреуден кінә тақ, біреуден іздейміз, өзіміз іздейміз. Сол кезде Қанат ағамызға рахмет айтып отыр. Мұны сізге мың да бір рахмет, осындай келіп, біз осындай жеңімпаз болып отыр деп. Енді ойлаймын, ол біздің жұмыстың арқасы, сондай бірігіп жұмыс істегеннен кейін біріксең өзі дұрыс жолға. Енді андай Қанат Алдабергенов бастығын болғаннан кейін сондай бізге жоспар қойды Қанатаға. Тәртіп болсын, ешкімді қыспаңдар, кім ұтады, сол ұтады деп. Кім күшті, сол жеңеді дейді. Кім жеңеді, кім күшті, кім дайын, сол жеңеді. Сол чемпионатта ешқандай не болған жоқ қой? Төрешілердің арасында келіспеушілік басқа деп, бірде бір онда оқиға жоқ па? Бүкіл жаңағындай белдесулер болды, қазақтар мен өзбектер шыққан кезде бәріне мен отырғызды, мен қарап отырдым өзім төреші жағынан ешқандай. Бәрекелді. Бір жағынан ол қазақ күресіне де жақсы емес пе? Енді ол әрине біз көп адам ар жағын ойламайды да, сол момент, сол уақытта алып қалсақ деп ойлайды. Бұл бір сәт қана шығар. Бір ақ сәт, ол ар жағын ойламайды. Мысалы енді ол кубалық палуан, кубалық палуанмен өзбек күресіп жатыр, біздің қазақтың төрешілері жаңағы не қылып жатыр, өзбекке кішкене бұрмалап жатыр да. Мен айтамын, енді біттен мақұл, өзбек отты, өзбек енді үш секунд қалғанда жаңағы кубинец палуанын тастап кетті. Мен соны судьяға айтамын да, не үшін өзбекке жақтасың да, қайта көршіміз ғой дейді. Айтамын, мен сен ар жағын ойласайшы енді, мысалы біздің ағалар енді пәленбай қаржы, енді несін айтып тұрған қанша қаржы кеткен, пәленбай қаржы төгіп жатыр енді. Мысалы бала шағасын аузынан жыртып тұрып, былай айтқанда, қазақша айтқанда, бала шағасын аузынан жыртып тұрып осы қазақ күресін өсірсем бе деп бөліп беріп жатыр. Мысалы кубинец ұтса, бүкіл мысалы шетел естиді, ол жүрген жерде айтып жүреді, қазақ күресінен әлем чемпионы деген. Тегін не дейді, жаңағыдай тегін жарнама. Ешкімге сен төлемейсің, мысалы қазір білесіз, жарнаманың бәрі ақша тұрады. Андайға отқызып жібересің, мен айтамын да, артынан жиналыс болып төрешіге айтамын да, біз осы оққа өтіп келдік қойдым да, ананы ұтқызып чемпион мейрамы қылдық, ана ойбай батыр қылдық, мынаны не қылдық, енді уақыт бітті деймін да. Қазір басқа уақыт, басқа талап, басқа басшы келді. Енді сіз де білесіз, Қанат Алдабергенов жұмыс істедіңіз, ол кісінің талабы, көзқарасы деген біз ойлағаннан ары қарай ойлап кететін кісі. Сол енді дұрыс жұмыс істеп жатыр қазір. Жақсы болды. Бейбіт тағы сұрайын деп едім, біз өзі аттас сәйкес келеді. Қазір Бейбіт Ыстыбаев деген палуандар шыға бастады. Осылардың бәрін танисыз ба? Бірнеше палуан бар деп айтып отырсыз. Енді Әділжан Ыстыбаев деген Шымкент қаласы, Шымкент облысы Темірлан ауданынан шықты. Кеше ол 90 килограммда жеңімпаз атанды. Бір шетінен әрине өзім де қуандым, ол мені жақсы інім деп. Алдында да оған жаңағы намысына тиіп айтқам, иси күрессең дұрыстап күрес, күреспесең жаңағы фамилияңды ауыстырма, ұят болады деп. Сол кеп маған кеп бірінші орын алғаннан кейін айтып жатыр, рахмет сізге, сіз жігерленгеннен ба. Ол негізі бір жақсы күрес жүрді, одан кейін бір күреспей кетті. Мен сол кезде енді ашуланып айтқам, анағында барып жеңіледі, мынағында барып, мен айтамын, сен күресті қой мүлдем деймін да, или жаңағы фамилияңды ауыстыр деп. Содан жігерлен, ол бала кеше бірінші орын алды. Одан кейін батыс қазақстанда бар жас палуан, ол 60 килограммда. Ода бейбіт Ыстыбаев жоқ, ол Ыстыбаев, фамилиясы Ыстыбаев, атын ұмыттырмын енді. Ол дзюдо күресінен әлем чемпионатының күміс жүлдегері, енді болашақ олимпиада жеңімпазы. Дұрыс дайындалып, енді дұрыс мақсат қойып жаттығушылар істесе, болашақ олимпиада чемпионы деп ойлаймын. Сол жақсы. Енді бізде жаңа дзюдо самбо деп отырса, жалпы жамбыл қаласы бір кезде самбомен аты шыққан, иә, мақта таңдай тамаша спортшылар шықты, дзюдоны да шығып жатыр. Сметовтер әлі күресе ме қазір? Енді Сметов қазір кішкене жарақаты бар палуан, енді емделіп жатыр. Енді құдай қаласа осы келесі олимпиадаға Токиода болады, сол Токиоға дайындалып, сол олимпиадаға ұтсам ба деген алдына мақсат қойған, алдында жаттықтырушымен де кездесіп сөйлескем. Сол кезде бәрі дұрыс, енді кішкене сәттілік болса құдай қаласа. Жақсы. Қанша олимпиадаға шамасында жамбылдан осыншама жігіттер лицензия алу керек деген мақсат қойып отырсыз? Қаншама, кімдердің мүмкіндігі бар қазір? Енді бізден енді сол ауыз толтырып айтқанда сол бесеу үшеу деп айтуға болады. Ал мүмкіндік бар деген? Мүмкіндік бар. Бейбіт, өзің туралы мысалы ақпарат құралдарында да көп нәрсе деректі фильм түсірілді. Енді бір осы уақытқа барған кезде бір кітап жазып
қалдыру дегенде ойыңызда жоқ, бір өзім туралы бір кітап жаздырсам, или жазсам деген ойында жігіттермен бірге қолтықтасып отырып деген. Енді оған уақыт бар ма әлде? Жастарымыз енді оған. Жақсы. Кітап жазуға басқа әлі бойымызда күш-қуатымыз бар кезде еңбек етейік, оны кітапты жазылады дейсіз. Жазылады ол. Бізге айтпай-ақ, сұралмай-ақ, есе біз сол кітапқа лайықты адам болсақ, оны бізден сұрамайды да, мысалы, мен туралы өлең де жазып жіберуі мүмкін, мысалы, жазған өлеңдер бар, бірақ енді оның бәрін айтқызбай, біреуге айтқызып, оны біреумен ақылдасып істегеннен кейін, оның бәрі жаңағыдай жасандылық екен білініп қалады да. Біз, мысалы, Қажы Мұқан Балуан Шолақ аталарымызды, мысалы, батыр болған білеміз, ол, мысалы, өлеңдері бар, неше. Енді ол кісілерге айтқан жоқ қой, мысалы, біреуге бар. Мен осы Балуан Шолақ мен Қажы Мұқан мен туралы өлең жазып, кітап жазып. Құдай қаласа, өздері жазады. Өздері жазу керек. Сондайға біз әкеліміз керек. Бәрекелді. Мен барып сұрап, ойбай, мен туралы өлең жазшы, мысалы, енді ақындардың бәрімен, Аллаға шүкір, бәрімен жақсымын. Әншілері бар, бәрімен жақсымын. Оларға айтсам болады, мен туралы бір өлең жазып, бір неғып жүрсеңдерші деп. Ондай енді жарнама керек жоқ. Өзі әр нәрсе өзі бір ретімен түседі деп ойлаймын. Жақсы. Анау ауыр салмақта күресетін достарыңмен бәрі сол дос күйінде қалды ма? Өзімен талай бірге жекпе-жек күресіп жүрген жігіттермен. Енді біз Халықаралық Федерацияда қазір Ұлан Рысқұл деген бірінші Қазақстан барысы сол екеуміз істеп жатырмыз. Ол сол жерде советник болып істейді. Жақсы бейбіт. Олардың бәрімен араласып тұрасың ба? Араласым, қарым қатынас баяғыдай бәрімен. Жақсы, жақын достарың кім өзіңнің? Осы біз білмейтін емес, біз білетін танымал спортшылар бар, өнер қайраткерлері бар өзің. Өте бір жақсы араласатын. Осы ағаларымның ақылы жақсы маған кеңесіп тұрамын ғой. Жалпы енді бәрімен сәлемімде, ақылдасуымда, мысалы, әрқайсысынан барып, мысалы, Мейрам енді өнерге өтін болса екен, Мейрамбек ағамыздан барып, мысалы, ақыл сұрасам да, ақылын айтады, звондасам да, үйіне барсам да, есіктері ашық. Жалпы енді мынамен жақсымын, мынамен онша емесін деген жоқ. Адам болғаннан кейін енді біз айтады ғой, періште көкте ғана деп. Біз енді періште емеспін. Қателікті істейміз, бірақ енді жалпы бәрімен дұрыспын деп айтуға. Жақсы. Осы жылдардың ішінде бейбіт енді есейдің, өстің, қанаттандың біраз. Осы өткен өмір жолыңдағы бір ешқандай өкінішің жоқ қой? Осы спорттағы бір сәл өкінішің болғанда мен ондай мен ойлаймын, мүмкін емес ол деп. Үш дүркін әлем чемпионы болып тұрған азаматты қандай қабілет деген айтатын? Мен енді басында өкініштер болды. Менде олимпиадаға, олимпиадаға баруға, олимпиадаға жолдама алуға, дзюдо күресінен күресуге. Жалпы мен спорт өзім кеш бастаған адам. Одан кейін бұл әрбір саланы өзім сүйіп, жақсы көріп, соны өзің ішіндегі біреу үшін емес, өзің үшін бет істесең, бәрін істеуге болады. Мен оны кеш түсінді бұл спорттың. Маған енді басында мен осы жаңа Далабай Елдос мырзамен, тренермен, бапкерімен танысқан кезде сол кісі мен көзімді елестетті да былай. Құдай қаласа мен ол кезде әшейін жүрген бір жай бейбіт едім. Сол кезде осындай болады, сен атақты боласың, кеше Қажы Мұқан сияқты сен тарихқа кіресің. Ойланып отырдым да, бірақ енді миға сыймайтын нәрсе болды сол кісінің айтып отқаны маған. Бірақ енді жай жай келіп келіп енді біраз нәрсені ол кісі екеуміз қойған жоспардың бәрін енді 80% істетті болады, айтсақ болады, бірақ енді жаңа дзюдо күресінен, қазақ күресінен бәрін енді 100% бітіріп тастасақ деп отырмын, бірақ дзюдо күресінен сол күресе алмай қалдым, соған енді өкінемін, бірақ енді жалпы спортқа өкпем де жоқ, өйткені мен осыдан 10 жыл бұрын айтып кетсем де мен спортқа өкпем жоқ, өйткені Аллаға шүкір ең бастысы бұл атақты болу емес, ең бастысы адам болып қалыптасу. Бәрекелді. Бұл өмірде енді бұл спортшы болғаннан кейін тердің, уақыттың бәрін несін жаңағы таразға түсіре білесің, адаммен қалай сөйлесу керек. Ең бізде адамдар мынандай қалыптасып кеткен, спортшы болса болды, жаңағы біреуді ұрып жығады, адаммен сөйлесе алмайды, жұмыс істей алмайды, анаяққа апарсаң оны тек қана жаңағы елдің көзқарасы. Енді көбінесе енді бүйтіп жүргеннен кейін зерттейсің ғой енді былай. Спортшы жаңағы аренаға шығады, болды қалған уақытта жаңағы бір енді спорт қойып кетсе жаңағы бір клубқа охрана болу или жаңағы бір лауазым кісінің жанында оққа қағар болып жүру. Жоқ, спортшылардың арасында небір таланттар бар. Ішінде ақындары бар, бірақ енді олар ұялшақ болды енді. Спортшы болғаннан ұялшақ боласың, ынжық боласың. Енді адам сөйлей сөйлей көсем болсын дейді, кішкене
Біз енді ағалармен араластық, дұрыс кісілермен сөйлестік. Сол кісілер біздің көз қарасымызды оятып, ішіндегі жаңа сөздерін шығарып, үстіп сөйлеп үйрендік. Жалпы енді спортшы болған жақсы негізі. Бәрекелді. Әрине, кезінде ең үлкені елбасының қолынан да алтын тайтұяқ алдың, онда ең бір жарқын сәтті ғой, өзіңді ұмытылмайтын нәрсе. Сондықтан бейбіт енді осы атақты адамға, кәдімгі ел үлгі тұтқан, мақтаныш ететін адамдарға дос болуға құмар адам бар, осы достарың ішінде көп қой сенде. Енді достарым көп, ішінен уақыт өз келе-келе жаңағыдай. Иліктен өткізеді ғой? Иә, кімнің дос екен, кімнің ішін дос екен, енді өмір болғаннан кейін менде басында талай қиыншылықтар болды. Лақтырған достарым жаңағыдай сеніп, үмітімді ақтамаған кездер болды. Или бірдеңені алып, бір мысалы қаражатымды ұрлаған кездер де болды, бірақ енді оның бәрі өмір, сабақ. Жаңағы аузын бөлет кезде үрлеп шесін емес айды, сол айтпақшы. Ішкі сырыңды айтып тұрсың, бейбіт. Мен жасырмай айтып отырсың оның үстіне. Бейбіт, енді құдайға шүкір, әке шешең бәрі аман есен жаныңда. Отбасың туралы көрермендерге бір ауыз айтып берсең. Отбасың туралы енді. Негізі тірегің отбасың ғой енді. Енді әрине отбасым, мен әр кезде әке шешеме сол кісілердің батасын алсам ба деп баяғыда ең басы түйе тұтып телевизор түсірген кезде ең бірінші мен осы 2001 жылы Жалағашта ел біріншіден өттім, сол кезде маған андай чайный сервис дейді ғой. Сол кезде 17 деген тұрады, мен білетін ба тұр. Соны әкеп, әкешен, қуанташен, дүние деген бұл бәле ғой. Соны әкеме, шешеме беріп, нан өттім, осы оққайды мен киіндірдіңіздер. Аллаға шүкір, киім бүтек, қарын тоқ болды, сіздерге рахмет деп. Содан бастап, мен ұтқан нәрсенің бәрін бір 10% өзіме қалдыратын, қалған бәрін әкешеме әкеп беретін. Машина отсам да, басқа отсам да, менің кезде достарым или басқа біреулер сұрайтын, машина отсам ғой, сатайыншы деп, мен айтатын, әкем бар, әкеме әкеп берем, сатама, біреуге жаңағыдай. Сыйлай ма? 2-3 машинамды ма, 4 машинамды, әкем біреуге сыйлап жерді. Не үшін сыйлап жердіңіз? Андай болды ғой, керек еді ғой деген, біздің үйде семьяда ондай жоқ. Әкем енді не істесе де өзі біледі, бірақ енді әрине оның бәрі біздің болашағымыз үшін, біздің әйтеуір сол кісілердің көмегі тиіп, бір жерде болмаса әйтеуір бір жерде тамағымыз кеткен кезде аузымызға су тамып кететін кісілерге әйтеуір сондай нелермен таратты. Әлі күнге дейін әке шешеммен барып ақылдасып, или осындай істейін деп жатырмын, бүйтейін деп жатырмын деп сол кісілермен неғып тұрамыз. Мақтан тұтамын. Ең бірінші осы Қазақстан барысын ұтқан кезде маған жаттық түшінді айттым, басқа да айтты. Енді жеңісіңді біреуге сыйлайсың ғой, ең бірінші әке шешеме сыйладым. Өйткені мен ол кісіге өмір бақ қарызбын. Сол кісілер риза болса, мен өйстіп шалқып жүргенімде, машина мініп жүргенімде, сол кісілердің батасының арқасында, сол кісілердің маған дұрыс тәрбие бергеннің арқасында деймін. Осындай досым көп, ағаларым көп, аллаға шүкір. Сол кісіге арнағанмын жеңісімді. Әр уақытта риза мен ол кісілер арманым. Маған риза болып отырса бұл өмірде сол кісілерді. Мен қорқатын нәрсем сол кісілер менен бірдеңе сұраса, мысалы соны мен тауып бере алмай қалсам, ең қорқынышы сол да маған. Перзенттік парызың ғой. Перзенттік парыз. Отбасың туралы бір ауыз айтып берсеңіз көрермендерге. Бір ұлым бар, бір қызым бар. Ой, бәрекелді. Аллаға шүкір, осы жамбыл жердің қызы, өскеннен кейін білесіздер енді осы жамбыл облысына Айша Бердешіна танымал. Иә. Сондай екінші анам болғанына да, бұл айтады ғой, екінші ананы біз таңдамаймыз, Аллах тағала өзі қосады. Енді ол кісі менен жалпы мінезім бар адаммын өзі. Кей кезде тарс етіп айта салам, бүйте салам. Ол кісі мені өзінің ақылын беріп тұрады, бүйт сүйт деп. Енді біз спортшы болғаннан кейін енді көріп тұрғаннан кейін өтірік айта алмайсың. Тарс етіп айта салатын да жаңа жерде, соны әке шешемді айтады, анамды айтады, жаңағы екінші анамды айтады, қойсайшы неғып қаласың деп. Енді құдайдың берген мінезі ғой. Енді ауруға сәт әдет қалмайды дейді, сол айтпақшы. Бірақ енді жалпы дұрыс жолда келатырмыз деп ойлаймын енді. Жақсы, бейбіт, үлкен рахмет. Ел жұрт болып өзіңнің осы құдайдың берген талантты, күш қайратының арқасында өнерге деген өзің
керемет құштарлығының арқасында осы жеткен биіктігінде әрқашан осы ел мақтаныш еткенін не бар? Кез келген азамат үшін елдік абырой ғой, азаматтың абыройы. Енді әрине халықтың батасын алу, қайда жүрсең де әйтеуір біреуден қашып жүргенше мен айтамын отырмын. Маған айтады да, жаңағы анаққа барамын, мынаққа барамын, батысқа барамын, шығысқа барамын. Аллаға шүкір әйтеуір бір екі үш досым болсын, ағам болсын күтіп тұрады. Соны жаңағы достар айтады, бәрін тілін қалай табасың дейді. Мен айтамын, ешкімге қарыз емеспін, ешкімді алдамаймын, дұрыс жолда жүрсең деймін, бәрі сені сыйлайды. Өтірік алдап бір 5-10 минуттық жаңағы ләззат үшін или басқа үшін біреуді алдап қорлап жүрсең, жүресің деймін, қашып көлеңкеде жаңағы қараңғы көшемен. Рахмет. Сізге рахмет, аға. Арнайы хабарымызға шақырымызды қабылдап келген үшін әңгімеңізді мен айтамын. Бір әдемі сырласу болды деп санаймын. Рахмет, жолың ашық болсын. Сізге рахмет, аға.